Шымкент мектептерінде бітіруші сыныптар дәстүрлі оқу форматына көше бастады. 3-90-нан бастап шахардағы 9-шы сыныптардың 91, ал 11-шы сыныптың 93% оқушысы мектепте білім алып жатыр. Ал бала саны 300-ден аспайтын 22 білім ошағында сабақтар қалыпты жағдайда оқытылуда. Қаратау ауданына қарасты Бозарық мөлтек ауданындағы нөмірі 131-ші жалпы білім беретін мектебі 900 балаға арналған бүгінде білім ұясында онлайн-офлайн режимде 1700 оқушы тәлім алуда. 3-90-да оқу жыл басынан бастауыш сыныпта оқып жүрген 864 балаға 10-11-ші бітіруші сынып оқушыларынан 150 оқушы қосылған. Білім ұясында сақтық шаралары басты орында. Біз 11-нен бастап оқып жатырмыз. Мынау мектепте балалардың білім алуына, мына коронавирустың инфекцияларын таралуына жол бермеу мақсатында мектептің экономиясынан мектепте дезинфекциялық ковриктер, одан кейін мынау антисептиктер алынып, барлық сестің талаптары орындалуда. Азында келген кезде балалардың дене температурасын бәрін мектептің медқызметкерлері өлшейді. Әрқайсына журналдар арналған, температурасын бәрін жазып, сабақтарына жібереміз. Әр сабақ кестесі қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер. Сабақ кесесі әртүрлі, баяғыдай дәстүрлі расписание жоқ. Шымкент қаласы білім басқармасының алдын ала мәліметтері бойынша 1-5 сынып офлайн режимінде 78883 бала, 9 сыныпта 13243, 11 сыныпта 7582 оқушы оқиды. Бір ғана Қаратау ауданында орта білім беретін 37 мектеп бар. Мамандар барлық білім ұяларына санитарлық ағарту жұмыстарын жүргізген. Басты мақсат қауіпті вирустың алдын алу. Шымкент қаласының бас санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес 3-90-нан бастап 9-11-12 бітіруші сыныптарға аптасына 6 рет аралас оқуға және де пәндердің 70% штаттық режимде, 30% онлайн режимде оқу рұқсат етілген, және де міндетті түрде бір сыныпта 15 баладан аспайтын, және де барлық санитарлық талаптарды сақтай отырып оқу рұқсат етілген. Біздің мамандар тарапынан жалпы орта білім беретін мектептердің коронавирус инфекцияның алдын алу мақсатында санитарлық ағарту жұмыстары жүргізілген, және де қаулылармен толығымен таныстырылған. Айтып өтейік, коронавирус басталғалы бері қаладағы оқушылар арасында 26 жағдай тіркелген. Оның алтауында кезекші топқа баратын оқушының вирус жұқтырғаны анықталған. Қалған жағдайларда қашықтықтан білім алатын балалар ауырған. Бүгінде бір тәрбиешісі вирустық инфекция жұқтырған бір балабақша карантинге жабылған. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Бақыт Байларов, жаңалықтар.